Облыста ана өлімін жасыру фактісі расталды. Тамыз айында өңірде бүкіл Қазақстанды дүрліктірген оқиға орын алды. Жүктіліктің 36-шы аптасында Әйгерім Қазезова есімді нәзік жанды Тайынша аудандық ауруханасына сақтауға жатқызылады. Дәрігерлердің бақылауынан кейін келіншек үйіне шығарылады. Алайда көп уақыт өтпей мамандардың көмегіне қайта жүгінеді. Аудандық ақ халаттылар оны көп салалы облыстық ауруханаға жібереді. Мұнда пациенттен ПТР тест алынып коронавирус жұқтырған анықталады. Осы себепті медицина қызметкерлері кесірттілік арқылы босандырады. Баланы дүниеге келгеннен кейін жас ананың жағдайы күрт ушығады. Салдарынан тамыздың 22-сі күні 34 жастағы Әйгерім Қазезова қайтыс болады. Ал марқұмның денесі Тайынша ауданына бір күннен кейін жіберіледі. Күмән тудыратын жайт, бақилық болған жанның көз жұмғандығы жайлы құжат тек бір айдан кейін толтырылады. Дәрігерлер осылайша ана өлімін жасырып қалғылар келген дейді медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің облыстық департаментінің басшысы Дархан Тұрлыбеков. Біздің департаментпен облыстағы екі медициналық мекемелерде жоспардан тыс тексерулер өткізілді. Ол көп салалы облыстық аурухана және де Тайынша аудандық ауруханасында біздің комиссия мүшесінде республикалық медициналық мекемелерден және Астана медициналық университетінің кафедралық мұғалімдерінің құрамын болды. Комиссия өз жұмысын объективті және де нақты қарады деп есептейміз. Өйткені комиссия қорытындысы бойынша ана өлімі фактісінің жасыру фактісі анықталды. Жалпы ана өлімі облыстық көп салалы ауруханада болды, орын алды деп айтуға болады нақты. Бүгінгі күні сол факті тіркелді. Комиссия қорытындысы бойынша актілердің көшірмелері біздің облыстың полиция департаментіне, антикоррупциондық департаментіне, денсаулық сақтау басқармасына және де фонд социальное страхование берілді. Енді әр мекеме өзінің құзыреті бойынша процессуалдық шешім қабылдайды деген үміттеміз.